Алматыда бұрын-соңды болмаған ота, алғаш рет құлақтың есту қабілетін қалпына келтіру отасы Бон-Бридж аппаратымен жасалды. Бұл жетістікке 5-ші қалалық ауруханасы мен Ресей мамандары бірлесіп қол жеткізді. Туа біткенен есту қабілетінен айырылған 10 жасар Берг Ақтаудың тумасы. 7-шек анасымен 5-ші қалалық ауруханада жатыр. Дәргерлер оған сыртқы есту жолының атрезиясы диагнозын қойған. Яғни сәби дүниеге құлақ қуысынсыз келген. Берг дәл қазір Бон-Бридж аппаратымен жасалатын отаға кірмекші. Анасының бар арманы баласының ел қатарлы мектепке барып өз қатарынан қалмауы. Мен балам туа біткенен осылай болып туылды. Мен операциядан кейін жазылып кеткенін қалаймын. Құлақ есту қабілетін қалпына келтіру отасы Берке қаламызда алғаш рет жасалды. Медицинадағы жетістікке номері 5-ші аурухананың дәрігерлері мен ресейлік мамандар бірлесе қол жеткізді. Емдомның ерекшелігі отаның Бон-Бридж аппаратымен жасалуында. Тың тәсілдің арқасында есту қабілетінде туа бітті ақау бар, 10 жасар баланың құлағы толық еститін болды. Ресейлік маманның тәжірибесіндегі бұл 5-ші ота көрінеді. То есть обычно эти импланты они пожизненные. То есть бұл отадан соң асқынулармен қауіп-қатер барынша азаяды. Қауіп-қатер мүлде жоқ десек те болады. Өйткені имплант құлақтың ішкі құрылымына кедергі келтірмейтінде етіп 5 мм сүйек бөлігіне енгізіледі. Есту қабілетін қалпына келтіретін бұл ота бізге қажет дейді отандық мамандар. Имплант өмір бойы жарайтын көрінеді. Бұл аппарат сол дыбыстарды нерв жүйесіне, құлақ есту жүйесіне апарады. Дүзу. Ешқандай былай шетпен өтпейді. Дүзу аппарат. Сондықтан бұл оның қойылуы да, оның естілуі де жеңілдірек бұл аппаратқа. Өйткені мүмкіншілігі көп бұл аппараттың. Статистика бойынша жыл басынан бері сыртқы құлақ жолы атрезия ауруына шалдыққан 20 адам тіркеліпті. Туа біткеннен ауыратын тек 1000-нан бірі ғана. Жамал Бекмұхамбет, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.